сәлеметсіздерме оқушылар бүгін жетінші сынып есептерін шығарамыз бесте отыз бестен бесте елуге дейін екі өрнектің айырмасымен қосындысының көбейтіндісі екі өрнектің квадраттарының айырмасын береді мына бесте отыз бесінші есепте осы формуланы пайдаланамыз алдымен мына жерде игрек пен икстің орнын ауыстырып былай жаза аламыз қосылған ик деп ал келесі жақшаны жазбайық қояйық азайтылған деп мінекей мына формулаға келді сонда бұл тең болады Y квадрат азайтылған X квадрат келесі он екіншісінде де дәл осындай бұл жерде үш y пен бес икстің орнын ауыстырып жазсақ сонда мына формулаға келеді сонда бұл тең болады үш игректің квадраты азайтылған бес икстің квадраты болады енді квадраттап ашсақ тоғыз y квадрат азайтылған 25x квадрат. Келесі 5 36-ын шесепте де дәл осы формулаға келеді. Мұна жерде тең болады. Мінеке бірінші а квадрат деп тұр. А квадраттың тұрында бізде 10 пұтыр. Сонда 10 пұның квадраты азайтылған болады. В квадраттың тұрында 6 күтір. Азайтылған 6 күдің квадраты болады. Енді жақшаны квадраттап ашсақ, он п ның квадраты 100 п квадрат болады азайтылған 6 к ның квадраты 36 алты квадрат болады келесі бесте отыз жетінші есепте төрт пен алтыныысын көрсетейін алдымен ішінде мына жерде минусты жақшан сыртына шығарып жіберсе болады жақшаның сыртына минусын шығарып жіберейік сонда бірінші жақшаны жазып қоямыз а қосылған в деп келесі жақшадан минус таңбасын жақшаның сыртына шығарсақ а қосылған в қалады сонда мына формула нені білдіреді а қосылған в ның көбейтеміз а қосылған в ға мысалы мынадай сияқты ғой бес көбейтілген бес бұл тең болады бестің квадратына сонда мына жерде тең болады минус а қосылған в ның квадраты болады енді осы формуланы ашуды білеміз бұл тең болады минусын жазып қоямыз жақша ішінде а квадрат қосылған екі еселенген а мен в ның көбейтіндісі қосылған в квадрат болады ал енді жақша алдындағы минусты көбейтсек таңбалар ауысады минус А квадрат азайтылған екі а в азайтылған в квадрат болады келесі алтыншысында да минустарын жақша сыртынан шығарып жібереміз бірінші мынадан минусты жақшаның шыртына шығарсақ минус а қосылған б болады келесі енді мынадан минусын шығарсақ ол кезде минус пен минус плюс болып кетеді сонда минусты жақшаны шыртына шығардық а қосылған в қалды бұл кезде де мінекей бірдей а қосылған б ны көбейтіп тұр бір біріне онда а қосылған б ның квадраты болады бұл тең болады а квадрат қосылған 2 а қосылған в квадрат болады келесі бесте отыз сегізінші есепте мына формулаға келеді бізде мына жағы беріліп тұр теңдіктің оң жағы беріліп тұр а квадрат минус в квадрат бізге көбейткіштерге жүктеу керек ол үшін мына ішінде мына түрге келтірейік а квадрат минус в квадратқа м квадрат келіп тұр ал мына төрт 20 жиырманың квадраты деп ала аламыз сонда мінекей мынаған келді енді көбейткіштерге жіктеп мына түрде жаза аламыз сонда бұл тең болады а минус в а орнында м тұр ның орнында жиырма тұр м азайтылған жиырма келесі жақшада м қосылған жиырма болады келесі он екіншіде де дәл осылай бұл жерде алпыс төрттен жиырма бесті сегізден бестің квадраты деп аламыз азайтылған п квадрат сонда бұл тең болады жақшаның ішінде сегізден бес азайтылған п келесі жақшада сегізден бес қосылған п болады келесі бесте отыз тоғызыншы есепте бұл жерде де көбейткіштерге жіктеңдер деп тұр бізге теңдіктің оң жағы берілген сол жағын табу керек яғни а квадрат минус в квадраттың орнында бізде мынау тұр мына жерде а квадраттың орнында жүз қырық тұр оны а квадрат түрінде жазатын болсақ 144-ті төртті он екінің квадраты түрінде жазуға болады азайтылған келесі қырық тоғыз н квадрат оны в квадрат түріне келтіретін болсақ жеті n нің квадраты деп жазсақ болады енді бұны мінекей а квадрат орнында он екінің квадраты тұр азайтылған в квадраттың орнында жеті н нің квадраты тұр оны көбейткіштерге жіктей аламыз бірінші жақшада он азайтылған жеті н болады келесі екінші жақшада он екі қосылған жеті н болады келесі сегізіншінде де дәл осылай келтіреміз бірінші мінекей p квадрат көбейтілген q квадратты П көбейтілген q квадраты деп жаза аламыз азайтылған 4К квадратты 2К-ның квадраты деп жазаламыз. Сонда көбет кішерге жектесек, бірінші жақшада ПК азайтылған 2К болады. Мұна жерде Q. Мұны кей ПК азайтылған 2К келесі жақшада ПК қосылған 2К болады мына формуланы пайдаланып көбейткіштерге жіктедік мінекей а квадраттың орында п q квадраты тұр Онда а ның орнына мына жақша ішіндегі п q аламыз ал в ның орнында екі к тұр сонда жақша ішінде а азайтылған в п дан азайтамыз екі к ны ал келесі жақшада мінекей а қосылған в тұр п Ку қосылған екі к болады келесі бесте қырықыншы есепте есептеңдер дейді бұл жерде мына формуланы пайдаланамыз ішінде мына біріншіне қараймыз үлгісін көрсетіп қойған бұл жерде 199 ды 200 азайтылған бір деп ала аламыз келесі жақшада 201-ді 200 қосылған бір деп ала аламыз сонда мінекей мына формулаға келді а минус в көбейтілген а плюс в тең болады а квадрат минус в квадрат Сонда бұл жерде 200-дің квадраты азайтылған 1-дің квадраты болады. Сонда есептесек, 200-дің квадраты 40 мүн, одан 1-ді азайтсақ, 39 000, 999 шығады. Келесі сеген ішінде, мүнекей бұл жерде А квадрат менсіп квадрат болып тұр. Бұны көбет кіштерге жектейміз. Бірінші жақшада 37 азайтылған 23 болады. Екінші жақшада 37 қосылған жиырма үш болады тең отыз жетіден жиырма үшті азайтсақ он төрт болады көбейтеміз отыз жетіні жиырма үшке қоссақ алпыс болады алпысты он төртке көбейтсек жауабы сегіз шығады келесі бесте қырық бірінші есепте теңдеуді шешіңдер дейді мына формуланы пайдаланамыз x квадрат минус сексен бұл жерде x квадрат минус сексен бірді тоғыздың квадраты деп жаза аламыз тең болады нөлге енді бұны көбейткіштерге жіктейтін болсақ x азайтылған 9 келесі жақшада x қосылған 9 болады тең нөлге енді бұл теңдеуді шешетін кезде мінекей ортасы көбейту нөлге тең болып тұр онда жеке жеке нөлге теңестіреміз x азайтылған 9 тең нөлге x қосылған 9 тең нөлге енді түбірлерін тапсақ x болады 9-ға ал мына жерде x тең болады минус 9-ға. Келесі алтын ұшында да дәлі осылай шығарамыз. Бірінші араластанды бұрыс бөлшекке айналдыра боламыз. 2 бүтін 4-тен 1 дегеніміз 4-тен 9-ға тең. Ал 4-тен 9-ды біз ерек квадрат азайтылған 2-ден 3-тен квадраты деп жазаламыз. Енді мұна формуланы пайдаланамыз. Сонда бірінші жақшыда ерек азайтылған 2-ден 3 екінші жақшада ирек қосылған екіден үш болады тең нөлге жеке жеке нөлге теңестіреміз ирек азайтылған екіден үш тең нөлге бұл жерде ирек тең болады екіден үшке ал келесі ирек қосылған екіден үшті нөлге теңестірсек бұл жерде ирек тең болады минус екіден үшке келесі бес жүз қырық екінші есепте мына формула бойынша есептейміз сонда біріншінде 29 бүтін оннан сегіз көбейтілген отыз бүтін оннан екіні біз былай жазамыз 30 азайтылған нөл бүтін оннан екі деп келесі жақшада 30 қосылған нөл бүтін оннан екі деп мына екеуін жазып алдық мінекей бірінші жақша 29 тоғыз бүтін оннан сегізге тең ал екінші жақша 30 бүтін оңнанек мына формулаға келді, енді бұлтын болады. А2 минус В2. 30-дың квадраты азайтылған 0 бүтін квадраты болады. Сонда бұлтын болады. 900-ден азайтамыз 0 бүтін квадраты 0 бүтін жүзден болады. Сонда жауабы. 899 бүтін 96 болады. ал келесі сегізіншісінде бұл жерде теңдіктің оң жағы беріліп тұр а квадрат минус в квадрат беріліп тұр онда бұны көбейткіштерге жіктейміз бірінші жақшада жеті бүтін бестен бір азайтылған екі бүтін бестен бір болады ал келесі жақшада жеті бүтін бестен бір қосылған екі бүтін бестен бір болады мынаған келтірдік енді жақшаның ішін жеке жеке орындаймыз жеті бүтін бестен бірден екі бүтін бестен бірді азайтсақ бес болады себебі бөлшек бөлігінен бүтін бөлігінен бүтін бөлігін азайтамыз бірінші жетіден екіні азайтсақ бес болады және бөлшек бөлігінен бөлшек бөлігін азайтсақ нөл болып кетеді сонда бестің өзі ғана қалады келесі көбейтеміз мына жақша ішін орындасақ бұл жерде қосу жеті мен екіні қосамыз тоғыз болады және бөлшек бөліктерін қоссақ бестен бір қосылған бестен бір бестен екі болады енді ортасы көбейту алдымен мына аралас бұрыс бөлшекке айналдырып аламыз бес көбейтілген бестен қырық жеті болады бұл жерде бес пен бес қысқарады жауабы қырық жеті болады келесі бес жүз қырық үшінші есепте алтыншысында мына формуланы пайдаланамыз алдымен екі п мен жеті qдың орнын ауыстырып жазып алайық тең деп астына жазайық бірінші жеті куды жазамыз қосылған екі п ны жазамыз мінекей қосылғыштардың орындарын ауыстырғанмен қосындының мәні өзгермейді сондықтан ауыстырып жаза аламыз ортасы қосу болса және келесі жақшаны жазып қоямыз жеті q азайтылған екі p болады бұл енді мына формулаға келеді а азайтылған в көбейтілген а қосылған в болып тұр бірінші а қосылған в тұр екінші а азайтылған в тұр бұл ортасы көбейту болғандықтан орындары ауысып тұра береді бұл тең болады а квадрат минус в квадратқа тең болады бірінші аның ның орнында жеті ку тұр онда жеті кудың квадраты болады азайтылған екі п ның квадраты болады енді квадраттап жақшаны ашсақ бұл тең болады жеті кудың квадраты қырық тоғыз квадрат азайтылған екі п ның квадраты 4 п квадрат болады келесі бесте қырық төртінші есепте де көбейткіштерге жіктеңдер дейді бұл жерде мынадай түрге келтіру керек бізге теңдіктің оң жағы берілген сонда а квадраттың орнында қырық тоғыз тұр ал в квадраттың орнында м квадрат н квадрат тұр қырық тоғызды біз жетінің квадраты деп жаза аламыз сонда жетінің квадраты ал М квадрат н квадратты м көбейтілген н нің квадраты деп жаза аламыз сонда бұл тең болады былай көбейткіштерге жіктейміз жақша бірінші жақшаның ішінде а азайтылған в жеті азайтылған МН болады келесі жақшада а қосылған в жеті қосылған МН болады м көбейтілген н болады ал келесі ішінде, алдымен 36 алты п квадратты а квадратқа келтіріп аламыз 36 алты алтының квадраты ретінде жазуға болады сонда 6 п ның квадраты деп жазсақ болады біріншісін азайтылған 25 ку квадратты бес кудың квадраты деп жазсақ болады сонда көбейткіштерге жектесек, 6 p азайтылған бес q болады келесі жақшада 6 п қосылған бес q болады келесі есепте мына суретті пайдаланып оң а және в сандары үшін мына формуласының геометриялық мағынасын түсіндіріңдер дейді бұл жерде қабырғалары а минус в және а плюс в болатын тік төртбұрыштың ауданы болады геометриялық мағынасы осындай ол тік төртбұрыш суретте мынау мінекей мына қабырғасы а плюс в болады ал мына қабырғасы а минус в болады осы төртбұрыштың ауданы екі қабырғасының көбейтіндісі бір қабырғасы а минус в ға тең екінші мына қабырғасы а қосылған в тең сонда екеуінің көбейтіндісі бұл тіктөртбұрыштың ауданы болады және геометриялық мағынасы осындай болады екен келесі бесте қырық алтыншы есепте көпмүше түрінде жазыңдар мына формуланы пайдаланамыз сонда аның орнында он с тұр в орнында алты тұр онда он с иктің квадраты болады азайтылған алтының квадраты болады а квадрат минус квадратқа тең болды Енді квадраттап ашамыз. 10 x квадраты 100, c квадрат x квадрат болады. Ал 6-ның квадраты азайтылған 36 болады. Жауап осындай. Келесі 5 47-ші есепте көбейтуді орындаңдар дейді. Бұл есепте мына формуланы пайдаланамыз. 5 ішінде a орнында бізде 4m квадрат тұр. Ал b-ның орнында 6n тұр. Сонда бұл жерде бірінші жақшада а қосылған в тұр екінші жақшада а азайтылған в тұр бұл мына формула бойынша а квадрат минус в квадратқа тең енді мына бесіншісін дәл осылай ашатын болсақ бірінші төрт м квадраттың квадраты болады азайтылған алты н нің квадраты болады бұл тең болады енді 4 м квадраттың квадраты 16 алты м нің төрт дәрежесі болады азайтылған алты н нің квадраты 36 алты квадрат болады жауабы осындай келесі бесте қырық сегізінші есепте амалды орындау үшін мына формуланы пайдаланамыз бұл жерде алдымен былай жазып алайық тең деп мінекей бес квадратпен квадрат пен екі орынын кубтың орнын ауыстырса болады себебі қосылғыштардың орнын ауыстырғанымен қосындының мәні өзгермейді ортасы қосу болса орындыған ауыстыра береміз. Қосылған 5x квадрат. Келесі жақшан жас 2 ерік көп азайтылған 5x квадрат. Енді бұл мұна формулаға келді. Бұл жерде бізде аның орында 2 ерік көп тұр, ал бұның орында 5x квадрат тұр. Сонда бірінші жақша а қосылған бұ, екінші жақша а азайтылған бұ бұл тең болады мына формула бойынша а квадрат минус в квадратқа енді мына жерде дәл осылай ашатын болсақ екі ирк кубтың квадраты болады азайтылған 5x квадраттың квадраты болады тең екі ирк кубтың квадраты төрт иректің алты дәрежесі болады азайтылған бес икс квадраттың квадраты жиырма бес икстің төрт дәрежесі болады келесі бесте қырық тоғызыншы есепте көбейтуді орындау керек ішінде алдымен мына екі жақшаны орындап аламыз себебі бұл екі жақша мына формулаға келеді а минус в көбейтілген а плюс в тең болады а квадрат минус в квадратқа сонда мына екеуін осы формула бойынша көбейтуді орындасақ бірінші а ның орнында бес тұр в ның орнында ик тұр онда тің квадраты 25, азайтылған x-тің квадраты x квадрат болады ал келесі мына жақшаны жазып қоямыз көбейтеміз 25 қосылған x квадратқа енді бұл екеуі де мына формулаға келеді а ның орнында тұр в ның орнында квадрат тұр мінекей а минус в ал келесі жақшада а плюс в тұр сонда осы мына формуланы пайдаланып көбейтуді орындасақ а квадрат 25 бестің квадраты болады азайтылған в квадрат x квадраттың квадраты болады сонда 25 бестің квадраты алты жүз жиырма беске тең квадраттың квадраты x тің төрт дәрежесіне тең ал келесі алтыншысында а минус екінің квадраты болып тұр көбейтілген а қосылған екінің квадраты екеуі де квадраты болып тұр онда біз оны былай жаза аламыз а минус екі көбейтілген а қосылған екі сыртында ортақ квадраты болып осылай жаза аламыз мына квадраттарын ортақ жақшаның сыртына шығарып жібердік екеуінде де квадрат бар онда жақшаның іші мінекей а минус екі көбейтілген а плюс екі болады ол мына формулаға келеді мінекей а минус в көбейтілген а плюс б келеді сонда оны ашсақ көбейтсек осы формула бойынша а квадрат болады азайтылған в квадрат Бұның орында орнында екі тұр екінің квадраты төрт болады және бұның сыртында квадраты бар жақшаның сыртында квадраты бар сонда бұл дегеніміз а квадрат минус төрттің квадраты бұл жерде екі өрнектің айырмасының квадратына келеді бірінші өрнектің а квадраттың квадраты болады азайтылған екі еселенген бірінші өрнек пен екінші өрнектің көбейтіндісі қосылған екінші өрнектің квадраты болады тең енді а квадраттың квадраты аның 4 дәрежесі болады азайтылған 2 мен 8-ді, 2 мен төртті көбейтсек 8 болады а квадрат қосылған төрттің квадраты 16 болады осымен есеп аяқталды келесі бес жүз елуінші есепте көбейткіштерге жіктеу керек ішінде бұл жерде теңдіктің оң жағы берілген а квадрат минус в квадрат берілген а ның орнында x қосылған игрек тұр в ның орнында x азайтылған тұр x қосылған а мынау в сонда а квадрат минус v квадрат болып теңдіктің оң жағы беріп тұр онда бұны көбейткіштерге жіктейтін болсақ мына түрге келтіреміз жақша бірінші жақша ішінде бірінші а жазылып тұр аның орнында х қосылған y тұр азайтылған в ның орнында икс азайтылған y тұр алды азайту болғандықтан таңбалар ауысады азайту x қосылған y болады ал енді келесі жақшаға а қосылған b тұр аның орнында қосылған y қосамыз в орнында азайтылған y тұр енді бұл тең болады алдымен жойылатындарын жойып аламыз бірінші жақшада x пен x жойылып кетеді екінші жақшада y пен y жойылып кетеді сонда бірінші жақшадан игре пен игкті қоссақ 2 y шығады көбейтеміз екінші жақшадан 2 x шығады сонда көбейтіндісі төрт икс игрекке тең осымен бүгінгі біздің есептеріміз аяқталды келесі кездескенше сау болыңыздар